Достар, сериал ұнап жатыр ма? Онда каналға кіріп, тіркеліп кетіңіздер. 100 мың подписчикке жеткен кезде сіздерге осы айфонды подарок ететін боламыз. Jadon Sancho. Casemiro. Ronaldo. Болды, Ақыл. Баланы ойын ойнай бермеші. Бір ай болды ғой жұмыс істе дегеніне. Өзгергенің қайда? Звонок күтіп отыр қой енді. Кімнен? Қайдан? Міне, көрдің ба? Звондап жатыр. Алло? Иә? Қой, жоқ. Мошенниктер ғой. Болды енді. Өзің де әрекет жасасаңшы. Мә, тағы звондап жатыр. Жақсы, шүкір, өзіңіз қалайсыз, аға? Енді алдында өзіңіз ақша бөлмегеннен кейін қалды солай. Жақсы, аға. Ұшып барам ғой бірден. Жақсы. Ол кім? Қайда барасың? Жұмысқа. Кеттік, балам. Киініп алайық. Құжаттарыңызға қолды қойдым, тапсырдым. Ал мынау бастамаларыңызға ақша. Ой, көп көп рахмет. Сәттілік. Жақсы. Жақсы. Сау болыңыз. Аман болыңыз. Хабарласамыз. Ерке! Ерке! Ау, Ма, мынаны бір жерге қойшы. қай жерге? Білмеймін, бір жерге қойшы сен. Менен сұрайсыңдар менің соның бәрін. Көмектесіп жүрмейсіңдер ма солай? Қой, любой жерге, білмеймін. Қақ. Аслан, егер жақсы жұмыс істесең, айлығыңды бұрынғыдан да көп қылып беремін. Басеке, бүгін бірінші күн ғой. Вот именно, бірінші күн. Біз бірінші күн болғаннан кейін бізге адам көп келеді. Барлығын өзімізге тартып алуымыз керек. Кофелерің тәтті қылып, тамақтарың дәмді қылып, түсіндің ба? Басеке, официант тағы да алмаймыз ба? Керек емес. Бүгін бірінші күн, бәріне өзіміз үлгереміз. Ақша бізге өзімізде қалады. Сен де айлығың көбейіп деп тұрғансың ғой. Маған кофе. Басеке, кофе машина істемей тұр. Жақсы, өзім қараймын. Алло, досым, қаяқтасың? Тортты алдың ба? Болсайшы енді, адамдар жиналып жатыр ғой. Давай тез. Так. Кәне, тұр. Аслан. Қалайсыз, қарындас? Тортқа заказ берсем болады ғой, иә? Андай күшті қылып, үлкен қылып, бетіне жазуын жазып, сықитып маған. Сосын доставка бар ғой сіздерде, иә? Әрине бар. Қазір. Алло. Вот. Апа, Жо. мен қойып шықтым. Вилкалар оң жақта, қасықтар сол жақта. Қасық оң жақта тұрады. Вилка сол жақта тұрады. Тамақты адам оң қолмен жеу керек. Түсіндің ғой? Бәрін ауыстырып шық. Түсіндің ғой? Мынау неғып тұр мына жерде? Мен қайда қоям? Басқа жерге қойсайшы мен. Таппадыңдар ма басқа ма? Апар. Қойма мына жерге. Ақыл, Ақыл, кухняға келіп кетші. Жақсы, жүр. Не болды? Ақыл, дәмін көрші. О, түрі әдемі, кәдімгі итальянский ресторандағыдай. Иә, иә. Әне, ал. Алима, не ағансың? Енді мен саған айттым ғой, повар табу керек деп. Қашан айттың? Бүгін айттым. Бүгін не, сен бүгін ашылып жатырмыз ғой, ертерек айтпайсың ба? Бүгінге дейін дайын болу керек еді ғой. Енді кафе ашатын адам бірінші дұрыс повар табу керек қой. Жарайды, енді ештеңе етпес. Объявлениеге берейік. Кім хабарласады, соны шақырамыз. Беріп қойғам. Қойшы. Иә, бір адам хабарласты. Қазір келу керек. Жақсы, келсін. Үлгереміз ба? Үлгерем деп ойлаймын. Үлгеру керек. Иә, үлгереміз. Жақсы. Сәлем, Ерке. О, Ару, келдің ба? Мә, маған көмек керек болып жатыр. Мына қасық пен вилканы шатастырып алдым. Осылай наоборот қойып шығу керек. Мхм, иә, көмектесемін ғой. Сен, айтпақшы, гүлдерді алдың ба? Ё-моё, ұмытып кетіппін мен. Бар, тез барып кел гүлдерге. Иә, тез бару керек. Неге звондап заказ бере салмайсыңдар? А, иә, қазір доставка бар ғой, заказ бере салайын. Оңай сияқты. Алло. Скидка сұрай салшы. Гүл заказ берейін деп едім ғой. Иә, адрес жазып жіберемін. Жақсы. Так, адрес. Все, болды, қазір келеді. Брат, 1000 теңгеге шаш жуып алу керек еді, срочно асығып тұр едім. Все. Сіз бұрын жұмыс істеп пе едіңіз? Иә, китайский ресторанда жұмыс істеген. Тамақтарыңыздың барлығы ащы болып кетіп жүрмесін. Ой, жоқ, енді дәміне қарай тұзын саламыз ғой. Онда бір минут, иә, онда біз қазір. Алима, басқа жерден тапсырыс бере саламыз ба? Ақыл, жындысың ба? Әр кафенің өзінің повары болады, өзінің кухнясы болады. Басқа да поварлар келе ма? Осы кісіні ала саламыз ау деймін. Так, бауырым, бүгін қаншама кандидаттар келді, бірақ соның арасынан өзіңді лайықты деп танып, жұмысқа қабылдап жатырмыз. Енді бүгінгі қонақтардан ұят болып қалмасын, өзіңнің фирменный, кәдімгі андай өзіңе сенімді деген тамақтарыңды әдемілеп тұрып, дәмдеп тұрып жаса. Енді саған сәттілік тілеймін. Үлгересің ғой? Үлгеремін, аха. Жақсы, саған удачи. Иә, мына жерде саған керектілер барлығы бар. Біз сізге сенеміз. Жақсы, рахмет. Сәттілік. Сәттілік. Рахмет. Міне, гүл келді. Папа, мама келген жоқ қой, иә? Мә, мамам көріп қоймау керек қой. Барға тығып қоямыз ба? Ей, барға қоймаңдар. Мына жерге мамаларың қайта қайта кіріп шығып жүр. Одан да басқа жерге қойыңдар барып, көріп қояды қазір. Қайда қоюға болады? Онда ана гардеробқа апарып қояйық. Ол жаққа кірмейтін шығар, иә? А, иә, қазір апарып қоямын. Е, гардероб дұрыс болады. Мынау гүл кім тастап кеткен? Че, шаш қалай? Күшті, күшті. Гүл болып тұрмын ба? Иә. Е, гүл демекші, мына гүлді бір жерге қойып қойшы. Мен сұрағанда ғана бересің. Жақсы, жақсы. Айтпақшы, Ақыл қайда? Кухняда жүрген жаңа. Досым, қай жақта жүрсің? Шашым қалай? Жаңа массаж істетіп келатырмын басыма. Күшті болып тұр ма? Е, әдемі болып тұр. Торт қайда, торт? Қойшы, әлі келген жоқ па, не? Келген жоқ қой, қарасаңдаршы кішкене, мен бәріне мен жүруім керек па? Қазір, қазір бір хабарласып көрейінші. Мен үй жаққа кетіп баратырмын. Алиманы жібердім, бояна бер деп. Киім ауыстырып келеміз. Мына жерде лента, торт, бәрін дайындап қойыңдаршы, өтініш. Болды, досым. Иә? Уайымдама, лента кесіліп тұр деп ойлашы. Болды, сенімін саған. Болды. Так, торт. Мынау ма екен? Қайсысын кисем? О, Ақыл, қайсысын киейін, мынаны ма, жоқ әлде мына көйлекті ме? Әлі дайын емессің ба, не? Дайынмын. Менің көйлектерім қаяқта? Міне, міне, үтіктеп жатырмын. Ана жаққа ертерек бару керек қой енді. Мен әлі боянған да жоқпын. Машинада боянасың, жүрші. Ақыл. Алло, не ма, сендер торттың бетіне сурет салып жатқан жоқсыңдар ма? Жоқ, әлі келген жоқ. Қалай, Иманова? Мен сіздерге Тәуелсіздік 21 кафеге деген жоқпын ба? Ой, я. Мә, қонақтар келеді уже. Папа, мама қайда жүр екен? Звондап көрші, қай жақта жүр. Точно, қазір. Алло, папа, қайда жүрсіздер? Қонақтар келе жатыр уже. А, жақсы. Қай жақта жүр, не болды? Пробкада тұр екен, қазір келеді. О, ассалаумағалейкум, қош келіп жатсыз. Қош көрдік. Құтты болсын, керемет, тамаша жер таңдапсыңдар. Как говорится, өзіңіздің кафеңіздей көріңіз. О, рахмет, жарайды. Қош келдіңіз, жоғарылатыңыз, төрлетіңіз. Мә, Мына курьер қайда жүр? Ғой. О, сендер де келдіңдер ма? Осы, қалайсың? Есік алдында курьер көрінбей ма? Ол не үшін? Е, жай бір зат алдыртып жатыр едім мына. Торт дайын ба? Торт, иә, дайын. Жалтырап тұр ғой торт деген. Жарайды, онда мен кухняның жағдайын біліп келейін. Сен қонақтарды қорша. Жақсы, иә. Барыңдар. Иә, енді шамалы уақыт деген бастайық, енді адамдар жиналып қалды. Болды, болды. Дайын бол. О, Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Ал міне, қонақтар келіп қалдық. Үй иесін күтіп отырмыз. Міне, енді бастаймыз уже. Жақсы. Иә. Алло, брат. Че там, не істедіңдер? Құттай тездетпейсіңдер ма? Құттай тездетіп жіберіңдерші, брат. Все, давай. Мә, мына гүлдерді мына жерге қойып қойған ба, не? О, күшті. Құрметті достар, сіздерді көргенімізге өте қуаныштымыз. Бізді қолдап келгендеріңізге көп-көп рахмет. Бұл біздің Ақылтай досым екеуміздің алғашқы бизнесіміз. Сол енді қызыл лентаны салтанатты түрде кесу рәсімі. Осы бизнестің ашуына себепші болған инвесторымыз Мадияр мырза кессе деп ұсыныс жасағымыз келіп тұр. Қол соғып қойыңыздар. Рахмет. Не дейміз? Құтты болсын. Ұзағына жасасын. О, құтты болсын.